Құрғау қызметкерлері велошеруге шықты. Конституция күні қарсаңында салауатты өмір салтын сергеткен 50-ден астам қатысушы 4 шақырымдық межені еңсерді. Велошеруге қадағалаушы орган өкілдерімен бірге заңгерлер, мемлекеттік мекеме қызметкерлері де қатысуға ниет білдірген. Қатысушыларға сәттілік тілеген облыс прокурорының орынбасары Бақытжан Мырзабаев көпшілікті Конституция күнімен құттықтады. Мұнан соң прокурорлар жас велошабандоздарға мектепке жол акциясы аясында оқу құралдары салынған сөмкені сыйға тартты. Сол жағалаудағы Болашақ университетінің алдынан бастау алған велошеру 4 шақырымды құрады. Шараны ұйымдастырушылар алдағы уақытта бұқаралық спортты дамыту бағытындағы сайыстарды жиі өткізуді жоспарлап отыр. Спорт күніне орай және Қазақстан Республикасының Конституция күніне орай құқық органдар арасында, мемлекеттік органдардың арасында велошеру ұйымдастырылуда. Велошерудің мақсаты президентіміздің салауатты өмір салтын қалыптастыру принципін қолдай отырып, бұқаралық спортты дамыту болып табылады. 50 адамдай қатысуда, оның ішінде жас спортшыларымыз да бар. 4 шақырымды велошеру өткіздік, оның ішінде бұқаралық салауатты өмір салтын қалыптастыру, спортты мынау жас өскелең ұрпаққа көрсету, үйрету, сол уақытта ағалық әрекетімізді, яғни жақсы жаңағы спортпен айналысу бағытындағы насихаттау бағытында жұмыстар жүргізіп, бүгін міне шеруді аяқтап жатырмыз. Ұйымдастырушылар, Қызылорда облыстық прокуратура және мәдениет және спорт басқармасына алғыс айтамыз. Сондықтан барлық жастарды, қаланың төрткүл жастарын, мемлекеттік қызметкерлерді спорт күні және конституция күнімен құттықтай отырып, бұқаралық спортты дамытуға, салауатты өмір салтын қалыптастыруға зор үлеспен шақырамын.